Сәлем достар, сіздермен бірге қысқа нұсқа. Бүгін біз Қарға сериалының соңғы 10-шы, 11-шы, 12-ші серияларына қысқаша шолу жасап өтеміз. Алдыңғы серияда Қазбек пен Әділдің әйелі бір больницаға түскен болатын. Сол жерден шыққанда Әділ Қанатты байқап қояды. Дереу әріптестеріне хабарласып, Никитаның машинасын іздеуге салады. Қанат машинаны тастап жеке қашу керек деген кезінде Никита оған келіспейді. Ол Қанат пен Қазбекті жолдан түсіріп, өзі ары қарай машинамен қаша жөнеледі. Қанат пен Қазбек машинадан түсіп, қуысқа тығылып үлгереді. Содан кейін екеуі қайтадан Нұралының дачасына келеді. Нұралы мен Диана оларды күтіп отыр екен. Олар барлық мән-жайды Нұралы мен Дианаға айтып береді. Олар енді Никитаны уайымдап, оған не болғанын білмей, одан хабар күтіп отырады. Диана, мен білмеймін дедім ғой. Ақырында Никита қашып үлгере алмай, менттерге ұсталып қалады. Қанат барлығы дұрыс болады деп бәрін сабырға шақырады. Ал Қазбек болса, мен Никитаны осында күтем деп диванда ұйықтап қалады. Әділ Никитадан достарын қайда, қай жақта жасырынып жүр деп тергеп жатыр. Ал Никита болса ештеңе айтпай қойды. Ол тек қана өзінің қарындасы жоғалғанда сіздерге айтып едім, сіздер маған вообще көмектеспедіңдер деп қана жауап береді. Айтасың ба жоқ? Макс Қазбектің телефоны арқылы Нұралының данныйларын тауып, соның үйіне қарай аттанады. Дайындап болған шығар, қазір алып келем бар. Қанат түнімен ұйықтамай Никитадан хабар күтіп отыр. Никитаны күтеміз. Қазбек ұйқысынан тұрып ешқандай хабар болмағанын біліп, теледидарды қосады. Сол кезде үшеуінің фотосуреті шығып, үшеуі іздеуде жүргені туралы хабарланып жатыр екен. Қанат Никитаның ұсталғанын біліп, Нұралға олармен бірге қалудың қауіпті екенін айтып, оны үйіне қарай жібереді. Темірхан әлі Дәуітке хабарласа алмай жүр. Сол мезетте оған Бәке звондайды. Ол оған сен әкім болу үшін 800 миллион теңге керектігін жазып жібереді. Ол әйелінен ет комбинатының страховкасының ақшасы түсті ма деп сұрайды. Оны түспегенін біліп, ашуға батып, әйелін банкке алып келеді. Банкке келіп, әйелінің атына 800 миллион теңге рәсімдеп, соны шешіп алуға дайындалады. Қазір ақша счетыңызға түседі. Нұралы әкесінің жұмыс орнына сөйлесуге келеді. Әңгіме барысында әкесі Нұралының кешегі күні дачада болғанын біліп қояды. Әкесі барлық шындықты кабинетінде отырған детективқа айтып береді. Темірхан 800 миллионды посредникке беріп болған соң, оған өзінің адамдары Дәуітті тапқанын хабарлайды. Қазбек, Диана, Қанат үшеуі ары қарай не істеу керек екенін жоспарлап отыр. Олар енді шет елге қашқаннан басқа амал жоқ екенін талқылап отырады. Дәл осы кезі Әділ мен Мақсат оларды ұстап алу үшін үйді қоршай бастайды. Қанат кетпес бұрын қызыл папканы бір жаққа тығып кету керектігін айтады. Сол кезде Диана оған жақсы жер бар екенін айтып, сол жерге папканы тығып қоюды ұсынады. Қанат сол жерге папканы жасырып, өзі сыртқа үй жылытуға шығып кетеді. Ал Диана мен Қазбек астын қамын ойлай бастайды. Сол кезде Әділ адамдарымен келіп, Диана мен Қазбекті ұстап алады. Қазбек есіктен Қанатқа қаш деп айтып үлгереді. Макс Қанатты көріп қойып, екеуі күресе бастаған кезінде пистолет абайсызда атылып, Макс жарақатталады. Ал Қанат болса қашып кетеді. Дәл осы кезде Темірхан Дәуітті өлтіріп кеткен жерге келеді. Әділ ұсталғандар мен табылған ақша туралы өзінің бастығына хабарлайды. Ал бастығы болса дереу Темірханға звондап соған хабарын жеткізеді. Темірхан Дәуітті көме салыңдар деп қолын бір сілтеп кетіп қалады. Ол Әділдің бастығына келіп қызыл папка жөнінде сұрайды. Бастығы ондай құжат табылмады, тек қана ақша табылды деп жауап береді. Темірхан ақшаның бір бөлігін үстелдің үстіне қойып, істі жауып тастап, ұсталған балаларды өзіне тапсыруды бұйырады. Ал Әділ болса, оларды алып кетіп бара жатқанын көріп, дереу бастығына қарай барады.
Ал бастығы болса енді бұл іс жабық басқа істермен айналыс дейді. Жай сөзді түсінбеген Әділге бастығы айқайлап тастайды. Қанат автобустан түсіп, Әселді желеген жерге қарай аттанады. Әділ Макске болған жағдайды айтып береді. Ал Макс болса Қанаттың кінәсі жоқ, пистолет өзі атылып кеткені жөнінде айтады. Темірхан қызыл папканың қайда екенін білу үшін үшеуін тергеуге кірісе бастайды. Қанат Әсемнің басына келіп сөйлесіп тұрған кезінде Әділ келіп қалады. Ол достарының Темірхан алып кеткенін айтып, араларында не болғаны жайлы сұрай бастайды. Темірханмен не үшін қырылысып жүрсіңдер? Темірхан Дианаға келіп, папканың қайда екенін айтпаса, детдомдағы баласы жайлы білетінін айтып, және оны өлтіруді бұйыратынын айтады. Диана баласын ойлап, барлық шындықты жайып салады. Бірақ Қанат папканы бірінші болып алып үлгеріп, оны Әділге береді және оған барлық мән-жайды түсіндіріп береді. Екеуі үйден шығып кетіп қалған кезінде Темірханның адамдары үйге енді келеді. Ол үйді ары-бері іздестіріп қарап, папканың жоқ екендігін Темірханға хабарлайды. Ол жынданып, Диананың баласын өлтіріңдер деп бұйырады. Тура сол кезде Қанат хабарласып, қызыл папканың өзінде екенін және оны достарына айырбастайтыны жөнінде айтады. Әділ қызыл папкадағы жоғалған қыздар жайлы мәлімет жинай бастайды және олардың барлығы балалар үйінен шыққанын біледі. Қанат Нұралыға келіп сұраған нәрсесін алады. Ал Нұралы болса, оларды сатқан мен емеспін деп ақтала бастайды. Қанат болса, барлығы дұрыс деп кетіп қалады. Әділ жоғалған қыздардың істерінің барлығы Макстың атында ашылып жабылғаны жөнінде Макстан сұрайды. Ал Макс болса, оған қатысы жоқ, барлығы бастықтың ісі екенін айтады. Қанат Темірханның алдына қызыл папканы лақтырып, өз достарын алып кетуге келеді. Темірхан олардың барлығын өлтіріп таста деп бұйырғанда, Қанат бізді жібермесең, қызың өледі деп айтады. Бұрылып кетіп бара жатқанда Темірхан бұның өтірік екенін біліп қойып, тапаншаны алып Қанатқа атып үлгереді. Қанатты қорғаймын дегенде оқ Қазбекке келіп тиеді. Темірхан кетіп бара жатқанда оған адамдары хабарласып, барлығын өлтіріп тастағаны жайлы хабарлайды. Оған Темірхан мәз болып, барлығына премия бөледі. Үйіне келеді де қызыл папкадағы документтерді өртеп тастайды. Шындығына келгенде Темірханның адамдары ұсталып қалған болып шығады. Әділ дәл уақытында келіп Қанаттарды құтқарып қалған болады, ал қалған адамдарын арестке алады. Дегенмен Қазбек жедел жәрдем келгенше жан тапсырады. Барлығы жиналып учаскеге кетейін деп жатқан кезінде Әділдер Қанатты таппай қалады. Темірхан қызына уәде еткендей машинасын алып береді. Қызының қуанғаны соншалық, ол дереу киініп, өзінің қыздарына кездесуге кетіп қалады. Сәл уақыттан кейін Бәкке Темірханға хабарласады. Ол оның приказын көргенін айтады. Енді дүйсенбіден бастап әкім болатынын жеткізеді. Әкім болды. Приказ шықты. Әділ әдеттегідей Макске келіп, өз ойындағы жоспарымен бөліседі. Қашан айтам, уақыт жоқ көріпсің ғой. Темірханның қызы үйіне қайтайын деп машинасына отырса, ішінде Қанат отыр екен. Ол оған пистолетті тақап, Қазбекті өлтірген жерге алып келеді. Қыз ештеңені түсінбейді. Қанат өзінің баяғы бала кезіндегі істеген істерін айтады. Қыздың есінде ештеңе жоқ. Қанат қызға көк папканы беріп оқы деп айтады, бірақ қыз еш нәрсе түсінбейді. Қанат ол папканың ішіндегі мәліметтер соның әкесі жөніндегі екенін айтады. Оның ақшасы, машинасы барлығы жаман жолмен келген ақшалар деп айтады. Қыз бірақ оған сенбейді. Бәрін айтып болған соң Қанат қағаздарды тастап кетіп қалады, ал қыз болса папканы алып үйіне қарай жөнеледі. Әділ Макске барлық жоспарын айтып, ақылдасып, енді соны орындауға кіріседі.
Темірханның қызы үйіне келіп, шешесінің әкесінің қайда екенін сұрап, әкесінің кабинетіне қарай келеді. Ол көк папканы әкесіне беріп, бұның барлығы шын ба өтірік пе екенін сұрап, екеуі айқайласып қалады. Қызы енді бұл үйге келмеймін деп кетіп қалады. Мән-жайды білмек болған шешесі әкесіне барып еді, ол оны да айқайлап қуып жібереді. Темірхан қонақ бөлмеде отырғанда Қанат кіріп келеді. Ол Темірханды сөзге айландырып, барлық кінәларын мойындатқызады. Темірхан түкке білмей соның барлығын иә мен жасаған деп мойындап, ақыр соңында Қанатты атып тастамақшы болады. Осы сәтте әділ адамдармен келіп Темірханды тұтқындайды. Ол Темірхан мен Қанаттың арасындағы болған сөздердің барлығын таспаға жазып алғанын айтады. Әділге бастығы Темірханды дереу босатпаса, жұмыстан кететіні жайлы айтады. Осы кезде қауіпсіздік қызметінен адамдар келіп, оны взяткамен өз қызметін асыра пайдаланғаны үшін тұтқынға алады. Диана өз баласын алып кетуге детдомға келеді. Ол барлық ақшаны дайындап қойғанын айтады. Ақшаны детдомның бастығына беріп болған соң, бұл жерге де қауіпсіздік комитетінің адамдары келіп, детдомның бастығы мен оның орынбасарын тұтқынға алады. Әділ Темірханға барлық істерін өзі мойындап, қағазға қол қойсын деп айтады. Ал Темірхан болса, бір звонокқа құқығы бар екенін айтып, телефонмен Бәккеге хабарласады. Темірханның әйелі киімдерін әкеп беріп, екеуі әңгімелесуге отырып еді, әңгімесі жараспай, әйелі ажырасамын деп кетіп қалады. Темірхан камераға келіп, тамақты өзінің жандағы көршілеріне беріп, өзі ұйықтауға кіріседі. Әділ Никитаны өзіне шақырып бір жерге хабарласады. Ол телефонды Никитаға береді. Телефонның ар жағынан Настяның дауысы шығады. Никита қатты қуанып, өз алғысын Әділге айтады. Темірханның камерадағы көршілері шай ішіп отырған кезінде есіктен записка тастап кетеді. Ол оны оқиды да өртеп жібереді. Кейін екеуі жабылып, Темірханды буындырып өлтіріп тастайды. Әрине, бұл істің барлығын ұйымдастырған сол Бәкке болып шығады. Ал Әділ болса өзінің әйелімен татуласады. Кейін Қанат түрмеден шыққанда барлық достары оны күтіп алады. Егер фильм ұнаса, лайк басып тіркеліп кетіңіздер. Қандай отандық фильмге қысқаша шолу көргілеріңіз келетіні жайлы комментке жазып кетіңіздер.